Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов азаматтарды онлайн қабылдады. Бұл жолы аймақ басшысына үш солтүстік қазақстандық базынасымен өтінішін жеткізді. Тұрғындары қандай мәселелерді көтерді және олары қалай шешімін таппақ? Келесі сюжетке назар аударайық. Еліміздің халқы көп оңтүстігінен азаматтарды солтүстік өңірлерге арнайы квотамен шақырып, орналасуына мүмкіндік беретін жобаның қолға алынғанына бірнеше жыл болды. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударғандардың жол шығыны өтеледі. Үй жалға беріледі, жұмыспен қамтамасыз етіледі. Қазір бұл салада проблема жоқ емес, бар. Оның денін әлеуметтік жауапкершілігі төмен мердігерлер тудырып отыр. Мәселен, Мамлют ауданы Покровка елді мекенінде тұратын Мақпал Тоқтанаеваның 2019 жылы салынған баспанасы сыр берген. Көпбалалы ананың сөзінше үй суық, қабырға жарылып жатыр. Бұл мәселені ол онлайн қабылдауда аймақ басшысы Құмар Ақсақаловқа жеткізді. Атапкенен аябыр айында қойды, бірақ қазір үйде трещина болып жатыр. Үй жарылып жатыр, фундамент отырды. Мына үйдің астына кірген жер үстінен шығады. Қазір бір бөлмеде отырмыз бала шағамызбен. Өзім төрт баланың анасымын. Келінше қақыған қыста үйіміз құлап қалама деп қорқады. Баспананың сапасы салынғаны расталған. Аудан әкімі Покровкаға арнай барып 2019 жылы бой көтерген бірнеше үйден олқылық тауыпты. Оның барлығын жауапсыз мердігер ретке келтіреді. Себебі екі жылға кепілдік берілген. Міндетін орындамаса сот алдында жауап береді. Үй құламайды. Негізгі проблема қабырғада жарықтың пайда болуы мен тиісті терезелердің қойылмауында болып отыр. Сізге жауапты тұлға жұқа терезені орнатып кеткен. Салдарынан баспана ішіне суық кіруде. Бұл олқылықтардың барлығын мердігер түзейді. Біз оған осындай талап қойып отырмыз. Тағы бір мәселе жылытқыш материал мен қасбет қабырғадан ажырап кеткен. Аталған шаруалардың барлығымен күн жылынған уақытта айналыса аламыз. Мақпал Тоқтанаеваны тыңдаған Құмар Ақсақалов кемшіліктерді мердігер түзейді, түзеуге жарамаса өзге баспана беру жайы қарастырылады деді. Енді бұны көктемде жылы кезінде бұны барлығын дұрыстаймыз. Кәдімгідей жақсылап ашып, анау штукатуркасын ашып көретін болайық. Жақсы ма? Шын мәнінде анау ішінде блоктары бұзылды ма? Сол ішінде кәдімгідей конструктивы стеналарында трещиналар бар ма? Тек қана штукатуркада ғана емес. Тек қана штукатуркада ғана болса, кәдімгі ол жөнделеді. Ал трещина, қабырғасында трещиналары болса, ол кәдімгідей басқа үйді сізге берілу керек. Бүгінде жергілікті билік мердігерлерден бір тұрғын үйді 7 миллион теңгеге сатып алады екен. Қоныс аударушылар осы қаражатқа өзіміз үй саламыз десе, оны қолдарына беруге болады деді Құмар Ақсақалов. Қаржының 5,5 миллионы материалға, қалғаны жұмысшылардың жалақысына жұмсалмақ. Мұндай шаруа жүзеге асса, сапалы үйлер салынады. Тоқтанаевтар отбасындағы келесі мәселе жұмыспен қамтуға байланысты. Ерлі зайыптының әрқайсысы мемлекеттен 530 мың теңге көлемінде грант алған, бірақ ақша игеріліп жатқан жоқ. Себебі қыз жасауын тігетін келіншекте тойлардың өткізілмеуіне байланысты тапсырыс жоқ. Ал жолдасы құлпынай өсіру үшін жылы жай орнатты. Алайда өткен жылы жемісті егіп үлгермеген. Облыс әкімі жерлесімізге әр істе қиындықтар болатын айта келе ерінбей еңбек етуге шақырды. Жассыңдар, жұмыс істеу керек, солай емес пе? Енді көшкөсін. Мынау үйдінде мәселесі дұрысталар. Біраз азаматтар көшіп келіп жатыр. Мысалға 2016 жылдан бері 6 мыңнан аса азаматтар көшіп келді. Жұмыс істеп жатыр. Осылай грант алып, жұмысқа орналасып, өзінің сол кәсібін ашып, кейбіреулері мұғалімдері бар, врачтары бар. Онлайн қабылдауда болған екінші тұрғын Маржан Валиева кәсіпкер қоныс аударушыларға үй салады. Ол бұған дейін де облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың онлайн қабылдауында болып, негізсіз салынған салық жайлы айтқан еді. Сонда өңір жетекшісі 11-де баспана тұрғызылған Тайынша және Жамбыл аудандарының басшыларына мәселені реттеуді тапсырды. Проблема көп ұзамай шешкен. Кәсіпкер қазір мемлекетке бір тиын да қарыз емес. Екі ауданның әкіміне тапсырма беремін. Мінекей Маржан шырылдап жүр ғой осы. Екі жыл бойы кәдімгідей үй салғызып, азаматтарды тартып бұл жерге біздің облысымызға кәдімгідей біраз еңбек жасап жатыр. Сондықтан осындай қыздарға жақсылап көмек жасап тұрыңдар. Жеңіс Шерхан заманауи би түрлерін меңгерген күллі жастардың атынан жүгініп отыр. Өңірде брейкдансты жанұсиетін жастар көп екен. Араларында болашағынан зор үміт күттіретін әлемдік аренада ел намысын абыроймен қорғайтын қыз жігіттер де бар. Оларға қолдау қажет. Сол тәсілі брейкданс олимпиадалық спорт түрі. Солай ма?
Аха, әлемнің ең мықты елдерінің қатарына кіреміз. Солтүстік Қазақстан облысының бір спортшысы қазір өкінішке орай Мәскеуде, бірақ Қазақстан Республикасының азаматы болып осы да сол үлкен үміт күтіп жүрміз солтүстіктен. Алда олимпиада ойындары және одан өзге де түрлі деңгейдегі жарыстар бар. Жігіттер соларға қатысып, ел мерейін асқақтатпақ. Өңір жетекшісі облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысына қыз жігіттерге қолдау көрсетуді тапсырды. Проводите все документы в порядок. Құжаттардың барлығын ретке келтіріңіздер. Қажеттілік туындаса, қосымша ақша бөлеміз. Брейк-данс жастар үшін қызықты спорт түрі деп білемін. Сөз соңында облыс әкімі спорттық битерлерін сүйетін жастардың өнерін бастамасын қос қолдап қолдайтын және көрсетілетіндігін жеткізді.